КПО компаниясының демеушілігімен осы біздің Шыңғырлау ауданының ауруханасының толыққанды жөндеуден өтті. Қазіргі таңда бізде 40 төсек орындық стационар ауруларды қабылдаудамыз. Проект поддержан КПО БИВИ через посреднические организации. Согласно данного проекта, основными моментами были это модернизация 3 отделений Бурлинской районной больницы. Это отделение приемного покоя, отделение реанимации и оперблок. Енді айта кетсек, КПО БИВИ компаниясы арқылы биылдың өзіне бізге сушильный шкаф дейміз, эндоскопиялық аппараттарды сақтауға арналған 3 дана шкафтар келді. Қазір күнде пайдаланып жатырмыз. Және биылға тағы келген осы жақында 2 жылжымалы рентген аппараты Арман 2 деген. Ол да бізде қазір реанимация бөлімінде және екінші терапиялық бөлімде қолданыста жүріп жүр.